Спорт жаңалықтарына ойысақ, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына 17 күн қалды. Дүниенің назарын аударар дүбірлі додаға әлемнің 100-ге жуық елінен 2000-нан астам спортшы келеді. Сол байрақты бәсекеде ел намысын жамбылдық көкпаршыларда қорғайды. Бүгінде бір топ көкпаршы елордаға аттанған, қызу дайындық үстінде. Түрк әлемі көз тіккен көшпенділер ойынына облыстан қанша адам кетті? Дәурен Доғдырбай әрмен қарай. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында спорттың 21 түрінен жарыс өтеді. Оған әлемнің 89 елінен 2000-нан астам спортшы қатысады. Оның ішінде бір топ жамбылдықтар да бар. Ұлттық спортты ұлықтап, облыс атын шығарып жүрген көкпаршылар енді ел намысын әлемдік деңгейде қорғамақ. Аллаға шүкір, осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны қатты қызуғанды, атсалысып жатыр. Өзі мына көкпардан айтсақ, 4 оқу жаттығу өтті. Мына 5-шісі қазір Астана қаласында өтіп жатыр. Алла қаласа енді ел намысын қорғайды деген ойымыз, балаларымыз тек жеңіспен көрінсін. Нақтыласақ, басқалада өтетін байрақты бәсекеге облыстан басаяға 11 спортшы аттанған. Оның 5-еуі көкпар, 3-еуі көкпөрі спортына қатысады. Аталған спортта айырмашылық жоқ. Бірі қазандықпен, екіншісі қазандықсыз ойнайды. Ал қалған 3 қатысушы жамбату, құсбегілік, жорыққа шығу сынды спорт түрлерінен сынға түседі. Бізде тек көкпар ойналады негізі Қазақстанда. Көкбөрі осы мында қосылды. Көкбөрі негізі айырмашылығы онша көп емес. Тек қазан, шеңбер деп бөлінген болмаса, уақытысы бәрі бір. Еске сала кетсек, дүниежүзілік көшпенділер ойындары алғаш рет Қырғызстан мемлекетінде 3 жыл қатарынан өткізілді. Мұнан кейін 2022 жылы Түркия мемлекетінде ұйымдастырылды. Ал биыл байрақты бәсеке алғаш рет Қазақстанда өткелі тұр. Қыркүйек айында 89 мемлекеттің спортшылары 21 спорт түрінен бақ сынайды. Дәурен Доғдырбай, Руслан Сандыбай, Айқын Ақпарат.